Жалғастырамыз бүгін Астанада. Қазақстанның медиа альянсының жаңа төрағасы сайланды. Жаңа қоғамдық бірлестікті бизнесмен Арманжан Байтасов басқаратын болды. Сайлау құрылтай съезгезінде шенеуніктер, блогерлер мен бақ өкілдерінің қатысуымен өтті. Медиа альянстың өзі қазан айының басында құрылған болатын, оған мүшелікке жүздеген блогерлер мен журналистер өтініш білдіріп үлгерді. Қоғамдық ұйым бақ өкілдерінің құқығын қорғап, сөз бостандығын насихаттайтын болады. Ол үшін журналистерге арналған медиация құрылып, ол өз кезегінде түрлі келіспеушіліктерді сотқа дейін реттемек. Сондай ақ қазақстандық медиа саланы дамытуға ықпал етпек. Медиа альянс өз кезегінде ашық ұйым болып есептелетін. Біріншіден оған кез келген журналист мүшелікке ене алады. Біз олардың барлығының құқығын қорғауға ниет танытып отырмыз. Олар әкімшілікке жүгіну арқылы өз ойларын ортаға сала алады. Мұнан бөлек жеке сайтымызда өз жұмысын бастады.